Келер жылы Сыр өңірінде Сеул техникалық университетінің филиалы ашылады. Жергілікті Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университеті бүгінде Корея еліндегі оқу орнымен екі жақты мәмілеге келіп отыр. Аймаққа жұмыс сапарымен келген ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек оқытушы ғалымдар қауымен кездесіп, өңірлік университеттерді дамыту бағытындағы жоспарлармен бөлісті. 85 жылдық тарихы бар Қорқыт Ата университеті заман ағымына қарай жаңғырып, жаңашылдыққа бет бұрып келеді. Бүгінде аймақтың сан саласында еңбек етіп жүрген мамандардың басым бөлігі осы іргелі оқу орнының түлектері. Облыс әкімі мен сала министрі университеттің оқу базасымен танысып, оқытушы ғалымдармен кездесті. Аймақ үшін маңызды білім ошағына алдағы уақытта министрлікпен бірлесіп, жергілікті әкімдік те жан-жақты қолдау көрсетпек. Аймақтағы жетекші жоғары оқу орнының 2025 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспарының басым бағыттары өңірді дамыту бағдарламасының негізгі міндеттерімен тығыз үйлестірілуде. Аграрлық аймақтан өндірісті өңірге айналған Сыр елінің игі мақсаттары жүзеге асырып, осы жолда университет инновациялық дамудың драйверіне айналуы тиіс. Мұнан соң Саясат Нұрбек жергілікті тұрғындармен кездесіп, министрліктің алдағы жұмыс жоспарын баяндады. Соның ішінде өңір үшін жағымды жаңалығы оңтүстік Корея елінің электроника мен технология мамандарын даярлаудағы озық тәжірибесі енді Сыр өңірінде жүзеге аспақ. Келер жылы оқу орнының базасынан Сеул университетінің филиалы ашылады. Сондай-ақ аграрлы аймақ болған соң ауыл шаруашылығы бағытында шетелдік ғалымдардың ілімін енгізу жоспарда бар. Тағы да бір халықаралық серіктестікті іздеп жүрміз. Мүмкін Франциядан бір мықты жетекші генетика және селекция лабораториясымен бірігіп, Қорқыт Ата университетінің негізінде мықты көп салалық ауыл шаруашылық зерттеу орталығын ашпақшымыз. Ғылым және жоғары білім министрі мұнан соң Қорқыт Ата университетінің 85 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған салтанатты шараға қатысты. Оқу орнының ұжымымен студенттерді құттықтап, оқытушы профессорларды марапаттады. Қызылордадан Әділбек Сергұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.